Ассалаумағалейкум достар, сендермен бірге Али TZ қалайсыңдар достар? Және де менің қасымда достарым менің Тимош, Милоу және де Тум-Тум Сахур. Амандаса кеттік. Йоу, бәріңе сәлем достар, сіздермен Мелоу. Және Тимош. Және Тум-Тум Сахур. Иә, достар, бүгінгі біз дейді 99 күнде, короче, не істейміз? Айта кетіңдер. Өмір сүреміз орманда. Ағаш жинаймын, давай кет. Иә, орманда өмір сүреміз, тірі қалуымыз керек қой, шын 99 күннің ішінде біздің. Сондықтан достар, давайте лайктарыңызды басып, арнайы жазуды ұмытпаңыздар. Так, кеттік, ал ағаш жинаймыз, резко, резко, резко. Давайте 99 күн өмір сүру керек бізге. Так, опа. Осы. Резко, резко. Әркім өзінің заттарын жасай берсін, ал не істеуіңіз істейсіңдер, айтып отырыңдар ал. Мен мынаны істеймін, айтып отырыңдар. Мен ағаш жинап отырмын да. Тағы ағаш жинап, ана не істеу керек? Мына жақта верстак тұр, ар жақта ше. Жағып жіберейік та болмаса, е? Е, болмаса сөйтіп тұршы. Отқа жағып жіберейік та. Ол жағылмайтын шығар бірақ. Ой, там. Жағылмайды? Жағылмайды, жағылмай ма? Өш. Тексеріп көрдім. Өз өзім жағып көрдім. Бәрін азасына. Дубинкам жағып көрейін дедім, болмады. Жоқ, жаға бер, жаға бер әзірге. Міне екінші уровеньге дейін жаға бер. Так, енді мен бүйтем. Маған әкеле берші. Қой тұр, мен аяққа салайын. Ема. Жеге мен келемін қазір. Ағаштарды не біздің неге сала алмаймыз, е? Мына қобдишаларымызға сала алмаймыз, е? Сол сол заман екен, е? Так, біртіндеп жинап жүрміз. Не бұл мұнда? Так. Ағаштардың бәрін жинай беру керек бізге, достар. Лайктарыңызды басып тіркеліп ұмытпаңыздар, достар. Roblox'tan тағы да қандай осындай видеоларды ұнат ойласаңыздар, біз түсіре беретін боламыз, иә. Так. Не отыр? А? Білмеймін. Ема, достар. Не отыр? Не болды, не болды, не болды, не болды? Не болды, не болды? Не болды, не болды, не болды? Не айтып жатсыңдар? Сен ғой айтып жатқан, не болды деп өзімен өзім. Бірдеңе деп жатқан. Болды, ештеңе. Бір-біріңе не болды, не болды деп бір-біріңді түсінбей жатсыңдар ма? Тадан келетін бір біреуді шеш, ерме дейді. Ой, оңбағандар. Мен 5 миллион подписчигім бар, өйтіп, ой, бір-бірлерімен ұрыспаңдар. О, 5 миллион подписчигім бар деп. Ночь келе жатыр дейді. Подписчигім көп қой мен дейтін. Ну, достар, менде новый канал, осы Robloxта арнайы канал аштым, сондықтан тіркелуді ұмытпаңыздар, достар. Так, ағаштардың бәрін өйстіп жинай беретін боламыз. Ал верстактың ішінде не істеуге болады? Қайттым, мен қайттым, мен қайттым, түн болып жатыр. Түн болды. Түн болып жатыр ма уже? Ой, ну түн болып жатыр. Қайт, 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 қайтыңдар. Қаштық. Жаңа бәле шықпамыз, мына бола ұқсаған қорқынышты. Так. Ну, сол, сол. Так, так, так. Я қашсашы. Айтып кет. Көз көзге ана. Қорықпаймын мен одан. Әне, артына келді, аңғара, әне тұр, әне. Әне келді, аңғарда. Ойбай, артынан келіп қойған екен уже. Мәссаған, қараңыздар, достар. Қорқынышты түрлерін қараңыздар. Біз анау адам жеп қояды мынау. Жақындамау керек анауға деп бәлеге бар ғой. Ку, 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 ку. Ей, кім ғой? Опа. Мелоу ғой деймін, Мелоу. Ей, суйт анау. Кем ұстайды? Өліп қалды ма не? Ой, болды, бітті ғой, болды. Ей, ей, өлген жоқпын, өлген жоқпын. Қайдағы өлген, мен аяқта балық аулайын деп жатырмын. Удочка тауып алдым, удочка. Удочка менде бар, одан қара. Кесе, кесе, балық аулаймыз, балық аулаймыз. Болды, бағатым оны саған қарай. Опа деп, на. Кетіп, үшінші уровеньге өткізерік, на. Ағаштарды қойып қойып. О! Огонь запустил на 100%. Карта стала больше дейді. Ой, молодец. Так, мен қарным ашып отыр, тамақ жеуім керек мен. Так, тамақ жей. Тамақ, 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 тамақ. Бізге қазір балдан алып, бүйтіп пісіріп, пісіріп жейміз ғой бұны, ә? Опа деп. А, қасқыр. Так, о. А, не ма, қасқыр! Қасқыр, қасқыр. Қасыңдар, ей, өліп қалмаңдар, ей. 99 өмір сүруіміз керек біз дейтін. Мәссаған, абонентер, ей, өліп қалдық, бостан өліп қалатын болсаңдар. Келесі күнде. Күндіз болды. Күндіз, күн болды. Давай, давай, тез-тез ағаштар. Балық аула, балық аула, тамақ керек болады. Тимош. Болды, болды, алдым. Аулаңдар, аулаңдар балықты. Екінші күн уже, достар, екінші күнге де әйтеуір өйтіп бүйтіп өттік ал. Так, о, ағаштардың бәрін бүйтіп жинай береміз. Ағаштардың бәрі керек бізге. Так, ағаштарды Опа! бүйтіп. Біреуін алдым. Так, перетащить. Енді қапқа қалай салады тамақты? Басасың. F па? А, болды, салып алдым, салып алдым. Так, бізде не бар тағы? Не істеп жатсыңдар? Екеумізге не? Опа, мәссаған. Не бересің? Не отыр? Не істеп жатқандарыңды? Опа, тағы бір балық таптым. Так, былай, осылай. Так, бүйтеміз де. Ағаш егіп қойыңдар. Жақын жерлерге ағаш егіп қойыңдаршы. Жақын жерлерге. Қалай егіп мына ағашты вообще? Так. Мело, аңғарсай. Ау. Аңғарсай. Анда анаң көрсін бе? Анда бір үй тұр жерде. Үй тұр ғой. Сол жаққа бару керек қой бізге негізі ше. Тез заттар тауып, короче, кетіп қалу керек. Жоқ, қасымызда қазір бірдеңе бар, сол жерде фонарик бар, осы бір жерлерде ше. Соны тауып алу керек бірінші. Иә, достар. Окей. Так, ағы үйге барғым келіп тұр, мен жеп кетіп үйге барып қойдайықшы болмаса. Не бар өзі үйдің ішінде? Абайла не қалма, Алик, өліп қалма. Ана сундуктың ішіне алып қойдыңдар ма заттарды? Ішінде сундуктың ішінде заттар тұр ғой ұйықта. Ой, мынау жоқ, біз мен білмеймін, алған жоқпын. Өз басым. Ешқандай сундук зат алған жоқсыңдар, е? Ана ішінде фонарик. Алған жоқпын, алған жоқпын. Опа, металл бір металл тауып алдым. Реск, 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 не апарамын. Ағашты мен, так, мен қателесіп ағашты ала берейін. Давай, давай, ала бер. Ол енді Том-том сахур. Бір тамақ алып алайын. Андай қояндарды жек көреді деймін, е, чё-то. Қояндарды өлтіре береді екен. Ағаш сындырамыз, ағаш сындырамыз. Гоп деп қоя саламыз да жерге. Ағаштар керек енді бізге, достар. Дайындалу керек, 5-ші күні дейтін андай бірдеңе болады дейді ғой, е? Не болады деп еді? Мә, ана, иә, жалмауыздар келеді. Йо, ол кезде вообще, иә. Е, мен мықты топорды алып алдым, бе. Қандай топор? Қойшы, сары түсті. Қой, жасап берсей бізге. Айырым жақтарында, иә. Е, ана, инвентардан, ана, верстактан бір бәле жасауға болады шығар осы верстактың ішінде. Старый кровать дейді. Істеуге болады, істеуге болады, істеуге болады. Старый кровать жасау үшін. Кровать, кровать. Уже түнгі жатыр, түн келе жатыр дейді. Баратын, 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 баратын. Қаш, қаш. Оп, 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 оп. Сындырамыз да, оп деп. Міне мына балықтар, мынау міне жеті тамақтар, мынау ағаштар міне. Қарным ашып отыр мен. Мә, мә. Гоп деп қарным ашпасын мен дейтін, қарным ашса. Опа. Мынаны же, мынаны же, мә. Артынан міне. Қана, қайна, ой, рахмет. Мә, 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 мә. Тағы же. 10 ағаш керек. Кән. Ай, не болып кетті? Еба, иә, табынып жатыр ғой. Где-то глубоко в лесу дейді. Мәссаған. Құдай сақтапты, достар. Мынадай табынбаңыздар сіздер. Короче, бүйтеміз. Жоқ, жоқ, жоқ. Бәрін айқасыңдар, бәрін мына жерге салыңдаршы. Мынау не тұр ғой? Ағаштарды не қылатын ше? Сол жаққа салыңдаршы. Аттар шығарамыз. Мен көтеріп тастадым уже. Окей, окей. Отқа шамалсын ғана салыңдар, бірақ негізі не істеңдер. Кәз, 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 қой тұр, қой тұр, қой тұр. Бізге қазір бірінші соңғы ағашты бүйтіп так отқа салайық. Отымызды ешқап қалып жүрмесін, ей, главное. Сол. Қап қараңғы болып кетті уже дейтін. Мынау нешінші күн еді? Екінші күн бітіп жатыр ма? Міне екінші күн әлі. Екінші күн әлі, иә. Үшінші күнді бастайын деп тұр ғой, достар. Так, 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 так. Мына верстакта не жасап жатсың өзі? Верстакта не бар өзі жасайтын? Мен жаңағы бір стена деген нәрсені бастым, ол стена қайда? Бізде стена шығып тұр ма? Жоқ, сен өй сен. Қандай балта ол? Балтаны қаяқтан тауып алып едің сен? Мен тауып алдым мен. Қашты, қашты. Шахтадан тауып алдым мен. Шахтадан тауып алдым. Шахтадан тауып алдым да. Мықты, мықты. А, міне, ой, ой, мына жаққа қойылып кеткен ғой. Сен жанда екенсің ғой, сындыра алмаймыз енді. Таң атты, давай. Мен ағаш жинаймын, тамақ жинаңдар. Кетесің, тамақ жина бір. Онда мен онда жейтін, онда не істейін, онда балық жинаймын, балық жинаймын, балықтар. Балық жинасыңдаршы, иә, сөйтсеңдерші. Так, так, так. Оп, оп, оп. Онда балық жоқ қой, мынадан ауласай. Ой, мен қуанышым. Достар, тағы да Roblox-тан видеолар қаласаңыздар, давайте тіркеліп лайк басуды ұмытпаймыз. Осы Roblox-тан осындай канал ашқан болатынбыз, осы Roblox каналда болып, бірыңғай Roblox ойнайтын болса, қарайтын болсаңыздар, осы каналдан қарайсаңыздар болады. Сол үшін тіркеліп қоюды ұмытпаймыз, иә. Так, тағы да не бар? Мына жан жағымызға не екпейміз ба, чё-то? Қалай егеді мынаны так? Ағаш па? Ағаш па? Білмеймін ғой. Болды, мына жерге. Мына жерде біреудің моласы жатыр ғой. Моласынан көмір тауып алдым. Көмір? Ёш. Али. Табымда бар ғой, жаңартып алғанмын ғой мен. Мә, Алик менің дәл алдында тұрған тамақ жоқ кетті қойшы. Ё-моё. Қарны ашып отыр ғой енді, не болды енді? Сен тамақ Сенде 5 миллион подписчик бар, адам бар ау дейді. 5 миллион подписчик бар. Қоймайды қойшы, 5 миллион подписчик бар, 5 миллион подписчик бар. Так, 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 так. Ағаш тұндырып аламыз, жанымыздан ағаш өсіп уже біздің. Так, вот. Ай, мынау. 12 ағаш керек. Ё. Алып қойсай, а. Так, мына жерге бүйтіп егіп қоя саламыз. Так, оп деп мына жерде мынау. Карта қойылды. О, карта қойдың ба? О. Так. Балық аулап жатсың ғой, ә? Алу керек негізі. Балық нормально не береді екен. Тез-тез аулау керек. Мен қырғын нәрсе келе жатырмын. Болды, болды, болды. Мәңгір. Мына сендер садақа. Так, мына жерге. Қайда картаң сенің? А, мынау ма карта деп отқан? Так, достар, иә, біз дейтін үшінші күн уже. Үшінші күн мынау не? Раскрыть деген не ол мынау? Бірдеңе тұрған ана жерде. Ха. Андыр, ей, сундук мына жақта дейді. Мына бетте дейді. Ағайдыш, берейміз, мен қасыма біреуін келіңдерші. Ай, ай, қашып оны үйде. Қаштым мен. Қаш, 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 Тимош, қаш. Ей, қасыма келіңдерші мен, ей, жаңа оттың жанындамын. Үй жақтамын мен. Қаз, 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 барамыз, балық аулап алайық. Болыңдар, ей, болыңдар деймін, 5 миллион подписчигім бар, болыңдар. Қоймайды ғой. Сендер мені тыңдау керексіңдер деп қойсай. Кән? Иә да. Ау, ау. Бергел, қақтасың? Жамбар астында. Жаңа жер қайда еді, жаңа жер. А, міне, міне, міне. Бергеш, бергеш. Андрасай, қандай жер тауып алдым мен айтын. Жерде ком тұр еді, соны қазып едім мынандар. Сундук мына жақта дейді. Типа көрсетіп тұр стрелкамен. Сундук мына жақта? Қой, сундук бұл жақта емес шығар. Ей, түн келе жатыр. Ё-моё, жерді қарасай. Жерде менде шығып тұрған жоқ. Опа, ана жақта мен бірдеңе сундук тауып алдым ана жақта мен. Сен оны тауып па едің? Ё-моё. Так, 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 так. Бандаж дейді. Так, бандаж дейтін бірдеңе тауып алдым. Каз, каз, каз. Еденге жабыстыратын ба? Ой, ой, түңіл, түңіл. Көтке жабыстыратын ғой, көтке. Ей, ей. Ей, жаман сөз айтпа, ей. Нормально бүйтек, нормально. Е, бак, келеді, келеді қазір, еу. Енді келесінде келеді. Глубоко в лесу дейді. Ой, бұл там не болады? Келесінде келе ма? Білмеймін ғой. Йо, ағаштың бәрін пытырлап тастады ғой, йо. Дұрыс қой. Ағаштың бәрін аяққа тастаңдаршы, отқа емес, аяққа тастаңдаршы. Сақыр, сақыр дейді. Вентилятор керек па шеше? Мен вентилятор алыңдар. Ағаштың бәрін аяққа, аяққа. Отыр, вентилятор ішінде отырамыз, да? Отқа шы. Отқа көп керек емес, аяққа керек бізге зат істеу керек қой. Затқа керек болып тұр ғой бізге. Отқа сал. А мен еще қарным ашып жатыр. Кетейік те. Жесе аны. Көмір не үшін керек мынау көмір? Көмірді верстаққа саламыз ба? Жоқ, жоқ, неге саласың? Салынбайды екен. Ана неге саласың? Ой. Жоқ, Отқа ма? Мынаған ғой. Міне, бір не бар? Насос дейді. Өші балық деп ойлайық, балық. Так. Бандаж дейді, енді бандаж деген не ол? Карта оның. Білмеймін. Мен картамын, мен картамын дейді. Так, тағы не істедім? Қорған. Қазір, короче, бәрің ағаш жинаңдаршы, бәрің ағаш керек ка бізге. Иә. Алардан қорғануымыз керек, в общем. Жай, жай, ағатай, ұрыспаңызшы болды. Ой, олардан қорғану дейтін абайлай өліп қалмай ал. Так, ол таңдақты өлмеу керек қой бізге. Резко ағаш жинаймыз. Давай, давай, резко ағаш. 5 миллион подписчик. Иә. Төртінші күнге де өттік, достар. Лайктарыңызды басып отырыңыздар. Төртінші күнге. Давай, давай, кет, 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 давай, давай. Так, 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 так. Йо, ана екі қасқыр тұрған жоқ. Ё-моё. Мен көріп қоймаса болды. Мен мынау верстаққа салып кете берді ғой, ана ағаш жинай қояйық десек. Так. Кеттім, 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 кеттім. Мында бар ма? Мында алайық қой. Шашып тастаймын да. Мына жерге отпа деп мына жерге егіп жібереміз да. Ойбай, не болды? Ағаш сындырамыз осында. Ағаш сындырып, сындырып, сындырып. Хоппа. Хоп, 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 ағаштардың бәрін сындырайық. Ағаш өте. Мен алайық, ә, міне. Жердің мынау ортасына қойып қойған деп адамның жынына тиіп бар ғой ағашты. Иә, кешіріңдер, мә, мен білмей қалдым басында. Ағаш жинау керек сол. Тағы, мә, әлі көп ағаш керек қой, бірақ бізге ше. Мынаны бүйту керек. Так. Тіп. Хоп, хоп. Бүйтіп. Бүйтіп. Ема, жиги. Ау. Ау, Атама бәрін, атама бәрін. Е, оружие тауып алдым, міне. Ө, не алып Иә. баратсың? Оружие, Атама. оружие тауып алды анау. Қой, ө. Мә.